14 жасында Копенгаген қаласына аттанған ұлынан анасы ұзақ жолға не мақсатпен кетіп бара жатқанын сұрайды. Сонда баласы ойланбастан атақты болу үшін деп жауап берген екен. Бұл әлемге әйгілі ертекші Ханс Кристиан Андерсен болатын. Шында да кедей етікші мен кір жуушының отбасынан шыққан дат жазушысының есімі бүгінде жаһан жұртына мәшһүр. Тіпті оның туған күнінің құрметіне орай 2 сәуір халықаралық балаларға арналған кітап күні деп жарияланып, көптеген елде балалар мен жасөспірімдер кітабы апталық өтеді. Алматы қалалық Иван Крилов атындағы кітапхана ұжымында осы мерекеге орай кітап көрмесін ұйымдастырыпты. Ханс Кристиан Андерсеннің шығармалары оннан көп мемлекеттің тілдеріне аударылған, ол кісінің артынан 170-тен артық ертегілері, шығармалары қалған. Бүгінгі күнде ол әртүрлі елдердің тілдеріне аударылып, балаларға ерекше бір ұсыныспен оқытылады. Ол кісінің ертегілерінен балалар ғана емес, ересектер де өздеріне ерекше бір білім, әдебиетке деген құмарлық, жомарттылық, сабырлықты үйренеді. Қандай бір қиын сәттерде өзін қалай ұстау керек, шығармалар арқылы адам өзіне көп сабақ алады деп ойлаймын. Азамат кітапханаға жиі бас сұғатын жасөспірімнің бірі. Үйде бауырларым ойнағысы келіп мазалайды. Ал бұл жер өте тыныш дейді өзі. Азаматтың кітабы құдағы талғамы да ерекше екен. Детектив кітаптар ұнатам. Мен жақында Шерлок Холмстың өмір баянын оқыдым. Сол маған өте, соған өте қызықтым. Ал қазақ әдебиетінен маған Алдар Көсенің ертегілері ұнайды. Сосын мен қалған уақытымды шахмат және сабаққа арнаймын. Айнұрда кітап құмар, зерделі оқушы, сүйікті жазушысы Мұхтар Әуезов. Жақында қаламгердің қысқытын әңгімесін оқып шықты. Басқа да шығармаларымен біртіндеп танысып келеді. Самал, Көксерек және тағы басқа көптеген әңгімелері бар. Бұлардың барлығы біздің осы жасөспірімдерге, балаларға арналған. Соның барлығын ол өзі жақсы көңіл күйде, шын жүректен осы жылы лебізбен біздің балаларға, оларға үлгі тұтсын деп арнаған. Балалар кітапханадан Мұзафар Әлімбаев, Сұлтан Қалиев, Қадыр Мырзалі, Оразахын Асқар секілді ақын жазушылардың шығармаларымен шетел әдебиетін оқи алады. Дегенмен балалардың бүгінгі өмірін жазатын жас қаламгерлердің еңбектері саусақпен санарлық. Мемлекет тарапынан осыған ерекше көңіл бөлу керек, жас ақын, жас жазушыларға бір ерекше көңіл бөліп, жағдай тудыру керек шығар. Сонда біздің әдебиетіміздің деңгейі одан да биіктейді. Күнделікті өмірде ол бәрі байланысты ғой, өмірдің ағымымен бәрі байланысты, сондықтан да мүмкіншілік жасау керек. Ғылым мен техниканың дамыған ғасырында кітапханаға келетін балалар саны азайған. Себебі қазір басқа да ақпарат көздері жеткілікті. Сондықтан жасөспірімдерді кітап оқуға баулу үшін кітапхана жұмы түрлі шаралар ұйымдастырып, арнаулы даталарға қарамастан дәстүрлі түрде кітап апталықтарын өткізіп тұрады.